Бангладеш сери кәсіпкерлер мен қоғамдық көлік қызметкерлер елдегі саяси тұрақтылықты талап етіп шеруге шықты. Наразы топ биліктің жүргізіп отырған саясатына наразы. Жақында үкімет пен оппозиция өкілдері арасындағы саяси жанжал негізінде басталған ереуілдер кезінде елде 34 адам қаза тапты. Ел экспортының 80% құрайтын тігін өнеркәсібі де зардап шегіп отыр. Ақпарат көздері егер елдегі ахуал түзелмесе, бұл салаға 24 миллиард доллар шығын келуі мүмкін деп хабарлайды. АқШ пен Еуроодақ та бұл жағдайға алаңдаушылық білдіріп, тараптарды келіссөздер жүргізуге шақырды. Жұмыс істеу мүмкін емес, өнеркәсіп тоқтап қалды, кәсіппен айналысуға мүмкіндік жоқ. Бұдан экономикамыз зардап шегуде. Жұмысшыларға жалақы төлеуді қиындап кетті, клиенттер де тапсырыстан бас тартып жатыр. Елдің беделіне қауіп төніп тұр, саяси жанжалға қарсымыз.